Балапанин әлемге бірге қадам басамыз. Қызық-қызық сауалдың құпиясын ашамыз. Сұрағыңды қоя бер, ойланбастан ай достым. Жауап табар бәріне, мен ақылды ай доспан. Алжын сүйер абылай, ай болат бар білімді. Айзереге айтқайсын ішіңдегі сырыңды. Сұрағыңды қоя бер, ойланбастан ай достым. Жауап табар бәріне, мен ақылды ай доспын. Сурет салу, жыр жазу қолымыздан келеді. Ғаламның бар ілімі миымызда себебі. Сұрағыңды қоя бер, ойланбастан ай достым. Жауап табар бәріне, мен ақылды ай доспын. Жердегі сияқты басқа планеталарда да ай бар ма? Тәжмахалды кім салған? Антарктидадағы мұздар еріп кетсе, не болады? Сәлем достар! Балапан арнасының нейрожүйесіне қош келдіңдер. Сендермен бірге мен, Айдос, және менің ең ақылды достарым Айболат, Айзере және Абылай. Біз сендердің ең қызықты сұрақтарына жауап беруге дайынбыз. Сол үшін сұрақтарыңды бізге жолдаңдар. Біздің білмейтініміз жоқ. Жадымыз ақпаратқа толық. Бізге алғашқы сұрақта келіп түсті. Алтына есімді бүлдіршіннен келіпті. Сәлем менің достарым. Соңғы кезде менің мұсығымның мұрты ұзын болып кетті. Бір түрлі жараспайды. Түрі ағайлар сияқты болып барады. Мұртын кесіп тастасам бола ма? Мысыққа мұрт не үшін керек өз депті. Түрі ағайға ұқсап бара жатқаны қиын бопты. Күлетін несі бар? Одан да біз Алтынайға мысықтың мұрты туралы өзіміз білетін мәліметтерді айтып берейік. Иә, Айзере, дұрыс айтады. Алтынай мысығын мұртсыз қалдырмай тұрғанда дұрыстап түсіндіріп берейік. Ал, Айзере, бұған не дейсің? Алтынай, саған айтарым, мысықтың мұртын кесуге болмайды. Мысыққа ол өте қажет. Егер оның мұртын кесіп тастайтын болсаң, сыртқы ортамен байланысы нашарлайды. Мысықтың мұртын ғылыми тілде вибриса деп атайды. Ол мысықтың тар жерде ыңғайлы қозғалуына, қараңғыда қашықтықты анықтауына көмектеседі. Мысық тепе-теңдікті де осы мұрттары арқылы сақтайды. Тышқан аулағанда да мұрттары көмектеседі. Былайша айтқанда, мысықтың мұрты оны сыртымен байланыстыратын антенна сияқты. Сонымен қатар, мысықтың мұрты арқылы оның көңіл күйін де бақылауға болады. Егер мұрты алға қарап тұрса, оның көңіл күйі жақсы. Ол кезде мысықпен ойнауға болады. Ал мұрты әр түрлі бағытта тұрса, ашулы деген сөз. Ондай сәтте мысыққа жақындамағаның дұрыс. Себебі ашуланып, тырнап алуы мүмкін. Мұрты басылып тұрса, жалғыз қалғысы келетінің белгісі. Мысықтың мұрты басқа түтіктеріне қарағанда терең орналасқан. Оның түбірінің жанында көптеген қан тамырлары мен жүйке талшықтары бар. Соның әсерінен өте сезімтал, тіпті ауадағы өзгерістің өзін бірден сезіп қояды. Мұрттың ұзындығы денесінің көлемімен бірдей болады. Ол тар жерден өту кезінде қысылып қалмауына көмектеседі. Мысық семіріп кеткен кезде мұрты да өседі. Мұртқа ұқсайтын кішкентай мұртшалар көзінің үстінде, иегінде және алдыңғы аяғының артында да бар. Алтынай бәрін түсінген шығар деп ойлаймын. Енді мен де мысыққа жақындамас бұрын мұртына қарап алатын болдым. Ақпараттарыңа рахмет, Айзере. Өте түсінікті тілде жеткіздің. Тағы бір сұрақтың кезегі келді. Айсұлтан мен Ерсұлтан деген егіз балалар жазыпты. Екеуіміз бір бөлмеде жатамыз. Бөлмеге сыймай тартысып қала береміз. Мен жарықты өшір, ұйықтаймын десем, Айсұлтанның кітап оқығысы келіп қалады. Кейде мен ойнап отырсам, сабақ қарауыма кедергі келтірме деп ескерту жасай береді. Бір бөлмеде бір-бірімізге қалай кедергі келтірмей жүрсек болады. Сондай бөлме дизайнын жасап беріңіздерші, өтініш депті. Шешімін табуға тырысайық, достар. Олар нақты қандай бөлмені қалады екен? Бізбен байланысқа шықса, жақсы болар еді. Айсұлтан, Ерсұлтан, бізді естіп отырған болсаңдар, бізге хабарласыңдаршы. Айдос, сенде олардың нөмері бар ғой, өзің қоңырау шала салсаң қайтеді? Табылған ақыл, дұрыс айтасың, Айзере. Қане?
Айсултан, Ерсултан, сәлеметсіңдер ме? Алло, сәлеметсіз бе? Бұл кім екен? Сендерді мазалап тұрған жасанды интеллект Айдос. О, Айдос, сіз хабарласады деп ойлаған жоқпын. Сендердің хаттарыңды алдық. Өздеріңсіз мәселені шешу мүмкін емес болып тұр. Неге? Сендердің нақты қандай бөлме қалайтындарыңды білуіміз керек қой. Айболат бөлме дизайнын жасауға сақадай сай дайын отыр. Ал енді айта беріңдер, бөлме қандай болсын? Бір бөлмені қалай екіге бөлуге болады? Ортасынан бөлсе ештеңе сыймай қалады екен. Төсек те, сабақ қарайтын үстел де, ойнайтын жер ортақ болса да жарайды. Сендердің қандай бөлме қалайтындарыңды түсіндім. Қазір мен дизайн жасап шыққанша, менің достарыма басқа да сұрақтарыңды қоя берсеңдер болады. Иә, осы мүмкіндікті пайдаланып, білгің келген нәрсені сұрап ал. Мен жаңбырдың суын кешкенді жақсы көремін, бірақ анам су кешпе тамағын ауырады деп ұрсады. Қолымыздық жүйгенде тамақ ауыратын білем, аяқ пен тамақ алыс орналасқан ғой. Аяқ су болса, неге тамақ ауырады? Соны түсінбей қойдым. Аяқтан өткен суық бастан бірақ шығады деген сөз бар халқымызда. Олар бір-бірінен алыс орналасса да, бір адамның мүшелері. Сондықтан бір-бірімен тығыз байланысты. Ал жаңбырдың суы суық болады. Оны кешсең, аяғыңнан өте шығады. Ойнап жүріп, бет қызуымен суықтың өткенін байқамай қалуы мүмкін. Мен неше рет су кештім, бірақ ауырған жоқпын ғой. Аяқтан суық өткенде кейде бірден ауырмауы мүмкін. Бірақ бұл тамаққа ғана емес, бүйрек пен басқа да ағзаларға әсер етеді. Кардиф университетінің суық тию сырқатын зерттеу орталығының докторы Рон Эклес 25 жыл бойы аяққа суық дегенде неліктен тұмау болатынын зерттепті. Адамның денесінде тұмау бактериялары болады. Аяқтың температурасы төмендегенде сол бактериялар оянады. Сол себепті де аяқ тоңғанда тұмау белгілері пайда болады. Сөзіңді бөлгенім үшін кешірім сұраймын. Менің дизайным дайын болды. О, не деген тез? Олай болса балақай, қара. Мен бұл жерге үстелді орналастырдым. Ал мұнда жұмсақ жиһазды жайғастырдым. Бұл терезе, ал қабырғаның артында сенің жұмыс орның. Қалай, ұнады ма? Күшті. Енді осыны әкеме берем. Рахмет сіздерге. Бір-бірімізге кедергі келтірмейтін болдық. Сендерге ұнағанына шын жүректен қуаныштымыз. Тағы да бір сұрақ. София деген балақайдан келіпті. Сәлем менің ақылды достарым. Биыл демалыста Қазақстанның тарихи жерлерін араласақ деп отыр әкем. Қайда барсақ болады депті. Елімізде тарихи жерлер өте көп қой. Мысалы, оңтүстікке жол тартсаң, Түркістан шаһары тұнып тұрған тарих. Онда Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, Отырар қаласының орны, Арыстан баб кесенесі бар. Түркістанда Күлтөбенің реконструкциясы жасалған. Ал Шымкенттен 2200 жылдық тарихы бар қала табылған. Сол жерден ашылған көне Шымкент қамалына барып, қала тарихымен танысуға болады. Ал батысымызда Бекет ата жер асты мешіттеріне бараласыңдар. Сондай-ақ қазір көне қала орындарымен таныстыратын визит орталықтар көптеп ашылып жатыр. Атырау маңында Сарайшық қаласы, Ақтөбе Лаэти қаласының орны, Орал жақтағы көне Жайық қаласы бар. Алматы маңында алтын адам табылған Есік қаласы, тамғалы археологиялық кешені. Шығысымызда Қозыкөрпеш, Баян сұлудың кесенесі, Абайдың жиделі бөрілі мәдени тарихи кешені, Қоңыр әулие үңгірі, Берел тарихи археологиялық кешені, Шілікті қорғандары. Ал солтүстігімізде Ботай мәдениеті, Абылай ханның резиденциясы, орталықта Жаңарқа жеріндегі Ақсай сынтастары, Тараз жеріндегі қойнауы құпияға толы Ақыртас сарай кешені. Бұл жерлердің бәрі де тарихтан сыр шертеді. Шымкенттің маңайында кеме қалған бар ғой, Қазығұрт тауында орналасқан. Бұл жер туралы аңыздар өте көп. Жер бетін топан су басқанда Нұх пайғамбар кеме жасап, барлық жан жануарларды жұп-жұбымен кемеге кіргізеді. Топан су бірнеше күнге созылады. Нұх пайғамбардың кемесі осы Қазығұрт тауына келіп тоқтаған дейді.
Бурабайдағы Абылай ханның хан болып сайланған жерін Кенесары үңгірінде айта кету керек. Баянауылға да баруға кеңес берем. Табиғаты да көркем, сонымен қатар тарихи археологиялық ескерткіштер де көп кездеседі. Қазақ даласының өн бойы тұнған тарих қой шіркін. Топырақтың астында әлі қанша табылмаған ескерткіш, қанша қала жатыр екен. Бұл не дауыс? Қорықпаңдар, достар. Бұл белгі беріп жатқан гаджет. Қандай белгі? Бізге берілген уақыт аяқталды деген белгі. Олай болса, балалар, бізге әрдайым сұрақты жолдай беріңдер. Біз жауап береміз. Келесі кездескенше.